Директорға сүйенсек, әлем халқының үштен бірі туберкулез бактериясына шалдыққан екен. Онымен күресуді күшейту мақсатында Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы наурыздың 24-ін Дүниежүзілік туберкулезбен күрес күні деп бекітіпті. Осы атаулы күнге байланысты ақпанның 24-інде жұқпалы аурудың алдын алуға бағытталған айлық тұсауын кескен. Туберкулез жұқпалы аурулардың бірі, ең көп таралған инфекция. Ең туберкулездің ішінде ең жиі ауыратын өкпе аурулары, басқа лимфа, сүйек, туберкулез көздің кездеседі бізде, бірақ көбіне өкпенің туберкулезі кездеседі. Халқымыз бұл кеселді құрт ауру деп атап кеткен. Бүгінде әлеуметтік ауру болып есептеледі. Оның қоздырғышының басты көзі сөйлегенде, түшкіргенде, жөтелгенде айналасына туберкулез микобактерияларын шығаратын өкпе туберкулезінің ашық түріне шалдыққан науқас адам болып табылады. Қай жерде жүрсек те демалатын ауамыз ортақ болғандықтан ешкім бұл кеселді жұқтыру жағдайынан сақталмаған. Біздің емханаға 45 мың адам тіркелген. Оның ішінде үлкендерден 31 адам бізде тіркеуде тұр, ем алып жатыр. 12 мың бала тіркелген біздің емханаға, оның ішінде 2 бала ем алып жатыр. 4 бала емін бітіріп үйге шығып келді. Туберкулезді мезгілімен анықтап, емді үзбесе туберкулез жазылады негізі, учеттан шығады. Туберкулездің алдын алу жолдары жылда үлкен адамдар, жасөспірім балалар флюорография өту керек. Ал жас балалар 15 жасқа дейін жылына мантумен тексеріліп тұру керек. Туберкулездің алдын алатын жолдары осы. Туберкулез ауруының адам ағзасында өршуінің негізгі факторы иммунитеттің нашарлауы. Ал иммунитетті басқа да жұқпалы аурулар, қант диабеті, жаман әдеттер әлсіретеді. Бұл аурудың басты белгілері 2 аптадан аса уақыт жөтелу, әлсіздік пен тез шаршау, тәбеттің нашарлауы, салмақ жоғалту, дене қызының ұзақ уақыт бойы көтерілуі, тершеңдік. Туберкулездің сақтану жолдары: бірден салауатты өмір сүру керек, спортпен шұғылдану керек, арақ, шылым шегуден аулақ болу керек, нашақорлықтан аулақ болу керек. Күтінген адам туберкулезге организмі тотап береді. Бүгінде ғылым мен технология дамыды, туберкулезге қарсы тұра алатын дәрілер де шығарылды. Және індеттен толық айығу үшін дәрігерлер тағайындаған емдеу курсын бұзбай орындау. Ал енді өздігінен емделудің арты ауыр жағдайларға әкеліп соқтыруы мүмкін.